Шетел тілін оқытуда ақпараттық технологияны және цифрлық ресурстарды қолдану маңыздылығы. Тақырыптың негізгі сұрақтары: шетел тілін оқытудағы ақпараттық технология және цифрлық ресурстар, білім беру үрдісінде жаңа ақпараттық технологияларды қолдану мәселесі, шетел тілдерін оқытуда қолданылатын интернет технологиялар. Қазіргі уақыттың ерекшелігі жыл сайын жаңа ақпараттық технологиялардың дамуы қарқыны. Қоғам ақпараттандыру кезеңінен өтіп жатыр. Осыған байланысты ақпараттық технологиялар шет тілдерін оқытуда маңызды рөл атқарады. Компьютерлік технологияны қолдану студенттің шет тілін қарым-қатынас құралы ретінде пайдалану жолындағы психологиялық кедергілерді жеңуге мүмкіндік береді. Ақпараттық технологиялар материалды жеткізуші де, бақылаушы да құрал болып табылады. Мұндай технологиялар материалды сапалы түрде көрсетуді қамтамасыз етеді және әртүрлі байланыс арналарын қолданады. Мұның бәрі студенттердің қызығушылығын арттырып, коммуникативтік құзыреттілігін қалыптастыруға мүмкіндік береді. Қазіргі техниканың дамып жатқан заманында өскелең ұрпаққа білім беру талаптары өзгерді. Педагог мамандар заман ағымына байланысты алдында отырған оқушыға саналы емес сапалы білім беруге көшті. Нәтижеге бағытталған білім беру жағдайында мұғалімдердің ақпараттық-коммуникациялық құзырлығы мен ақпараттық мәдениетін қалыптастыру қазіргі таңда үздіксіз педагогикалық білім беру жүйесіндегі ең көкейкесті мәселелердің біріне айналып отыр. Білім беру үрдісінде жаңа ақпараттық технологияларды қолдану мәселесі өзекті мәселелердің қатарынан орын алуда. Шетел тілін оқытудың мақсаты студенттің мәдениетаралық қарым-қатынас біліктілігін қалыптастыру десек, онда сол шетел тілін оқытуда IT және цифрлық ресурстарды қолдану шетел тілін оқытудың мақсатынан туындап отырған қажеттілік болмақ. Инновация дегеніміз тек қана жаңалық енгізу емес, сонымен қатар жаңаны дәстүрлі оқу тәрбие үрдісіне қолдана білу. Электронды білім беру жүйесіне сай педагогтардың біліктілік деңгейлерін келесідей талаптарға жүктеуге болады. Қарапайым бейімдеушілік деңгей. Бұл деңгейде компьютер және компьютерлік техниканы қолдану дағдылары, оқу үрдісінде қолданбалы бағдарламалық құралдарды қолдану мүмкіндіктері қарастырылады. Екінші, іс-әрекеттік ізденістік деңгей. Педагог акті мен жұмыс жасау негіздерін практикалық тұрғыда меңгереді. Жүйелік шығармашылық деңгей. Электронды оқу әдістемелік құралдарды құрастыру, веб-сайттар құрастыру. Ақпараттық технология деген терминді Глушков енгізді. Ол оған былай анықтама берді. Ақпараттық технология дегеніміз ақпаратты өңдеумен байланысты үрдістер. Ақпараттық технологиялар ақпараттық үрдістердің әр қилылығына байланысты мынандай технологияға жүктеледі. Ақпаратты жинау, ақпаратты жеткізу, өңдеу, жинақтау, сақтау, ұсыну, пайдалану, қорғау. Нақты ақпараттық технологияны жүзеге асыру үшін орындау қажет. Ақпараттық үрдістің өзін жүзеге асыратын тиісті техникалық құралдардың кешені, техникалық кешенмен басқару құралдарының жүйесі, техникалық құралдардың барлық іс-әрекеттерінің жүзеге асырылуын байланыстыратын ұйымдастырушылықты әдістемелік қамтамасыз ету. Білім беру үрдісін ақпараттандыруда төмендегідей әдістемелік педагогикалық міндеттерді шешуге болады. Білім беруде көлемді ақпаратқа қол жеткізе алу, білім алуға мотивацияның жоғарылауы, өз бетінше жұмыс істеу, өзін өзі бақылау және тағы басқа. Жеке тұлғаны жетілдіру, тұлғаның ой өрісі, эстетикалық тәрбие, зерттеу жұмысымен шұғылдану, іскерлігін дамыту, ақпараттық мәдениетін қалыптастыру және тағы басқа. Әлеуметтік тапсырысты жүзеге асыру, компьютерлік біліктілікті қалыптастыру, белгілі бір сала бойынша маман дайындау және тағы басқа. Оқу тәрбие жұмысын жетілдіру, білім берудің сапасы мен тиімділігін арттыру, танымдық әрекеттің мотивін қамтамасыз ету, пәнаралық баланстарды тереңдету және тағы басқа. Ақпараттық коммуникациялық технологияны пайдаланудың тиімділігі, практикалық дағдыларды игеруі, студенттің пәнге деген қызығушылығының артуы, қажетті ақпаратты
жедел түрде алу мүмкіндігі, дидактикалық материалдарды қолдану мүмкіндігі, уақытты үнемдеуі, пән бойынша алған білімдерді тест тапсырмалары арқылы тексеру, білім білік дағды деңгейінің қалыптасуы, білімнің тереңдігі, сабақ уақытын тиімді пайдалану, студенттің өз бетінше ізденіп шығармашылықпен жұмыс істеуінің артуы. АКТ құралдары: үйретушілік, жаттықтырушы, ақпараттық ізденушілік және анықтамалық, демонстрациялық, еліктеушілік, зертханалық, үлгілеушілік, есептік, оқыту ойындар. Жаһанданған интернет жүйесінің қолдану негізінде тіл үйренушілердің сөз әрекетінің төрт түрінде де біліктілігін қалыптастыруға болады. Жүйе материалдарын қолдану арқылы олардың оқу, жазу іскерлігі мен дағдыларын қалыптастыруға, сөздік қорын байытуға мүмкіндік туады. Интернет деген термин ағылшынның international net деген сөздің аудармасының халықаралық байланыс деген ұғымды білдіреді. Интернет бұл әртүрлі ұйымдардың, мемлекеттік органдардың және жеке фирмалардың сондай-ақ жеке пайдаланушылардың аламдық желісі. Қызметтердің негізгі жиынтығы төмендегілерді қамтиды: электронды почта, телеконференция, видеоконференция, веб-сервер, ақпараттық ресурстар, анықтама каталогтары, іздестіру жүйесі. Компьютерлік технология – компьютерлік өңдеу базасындағы ақпараттық технология. Компьютер сыныпты немесе лингафонды аудиторияда жұмыс жасаудан гөрі оқуда интерактивтіліктің жоғарғы дәрежесін қамтамасыз етеді. Бұл жаттығуды орындау кезінде оқушының жауаптарына машинаның тұрақты және тура реакциясы арқылы қамтамасыз етіледі. Оқушылардың өздері жұмыс қарқынын анықтайтындықтан компьютерлік оқыту жеке оқыту қағидаларына толық сәйкес келеді. Оқушылар компьютердің шыдамдылығын тексермей кез келген қателіктер жібере алады және уақытты тек өз қателерін түзетуге талдауға жұмсайды және мұғалімнің өтілген материалды қайта түсіндіруін тыңдамауы мүмкін. Жоғарыда айтылғандай, компьютер бұл әртүрлі тілдік топтар арасындағы интерактивті қарым-қатынастың тамаша құралы. Ол әсіресе компьютерлік желіні пайдалану кезінде байқалады. Бұл бір оқу орнында бірнеше машинаны біріктіретін локалды желі болуы мүмкін. Сонымен қатар, интернет бұл бүкіл әлемдегі миллиондаған пайдаланушылардың біріктіретін ғаламдық желі. Бұл желі компьютерлерге көптеген ақпаратты алмасуға мүмкіндік береді. Мәтіннен бастап суреттерге дейін дыбыстық жазба және видео. Жаңа ақпараттық технологияларды қолдану тиімділігі: оқушылардың жалпы мәдени дамуы, компьютерлік дағдыларды жетілдіру, тілдік деңгейін жетілдіру, оқытуды дараландыру, оқушылардың өзін-өзі танытуы, шетел тілін үйренуге деген ынтаны артуы, мұғалімнің материалды тұтынуын үнемдеуі, оқу материалдарының эстетикалық көрінісі, оқушылардың жұмысын тексеру процесін жетілдіру, мұғалімнің беделін арттыру. Шетел тілін оқыту процесінде ақпараттық технологияны енгізу: электронды сөздік, электронды аудармашы, компьютер шаблондары, MS Word мәтіндік редакторы, графикалық редактор, презентация редакторлары, видео және аудио файлдар. Интернет арқылы іздеу жүйелері, яғни Google, Yandex, Yahoo, подкасттар, электронды почта, чат технологиясы, ұялы телефондағы SMS. Цифрлық білім беру ресурстары электронды оқыту жүйесінің негізгі бір құрамды бөлігі. Олар оқу үдерісін ұйымдастыруға қажетті санды формада көрсетілген фотосуреттер, көркем үзінділер, виртуалды нақтылық, интерактивті модельдің объектілері, дыбыс жазбалары, таңбалық объектілер мен іскерлік графика, мәтіндік құжаттар мен басқа да оқу материалдары. Оқушылардың танымдық ой қабілетінің артуына үлес қосатын нақты дүние цифрлық білім беру ресурстары. Цифрлық ақпарат көздеріне цифрлық білім беру ресурстары, электрондық оқулықтар, инновациялық оқу әдістемелік кешендер, виртуалды зертхана, күрделі құрылымды ақпараттар көзін жатқызуға болады.
Цифрлық қоғам адамдардың өмір жағдайына, олардың біліміне және жұмысына, сонымен қатар мемлекет, бизнес және қоғам арақатынасына ақпаратты коммуникациялық технологиялар арқылы шешуші әсер ететін қоғам өмірінің барлық салаларында білім мен ақпараттық доминантты рөлімен ерекшеленетін өркениет дамуының заманауи кезеңі. Жаһандану заманында цифрлы қоғам мен білім беруді цифрландыру және электрондық оқыту жүйесін білім беру ұйымдарына енгізу жағдайында педагогтердің қашықтан біліктілігін арттыру ең өзекті мәселелердің біріне айналып отыр. Цифрлық білім беру ресурстары. Оқушылар цифрлық білім беру ресурстарын сабақтарға өз бетінше дайындық барысында және білімдерін бекіту үшін қолданады. Барлық сандық білім беру ресурстары халықаралық қауіпсіздік стандарттарына сәйкес келеді. Цифрлық білім беру ресурстары әзірлеудің алдыңғы қатарлы халықаралық және отандық тәжірибесін қамтиды. Мұғалімдер цифрлық білім беру ресурстарын оқу процесіндегі басты немесе қосалқы ресурс ретінде пайдаланады. Цифрлық білім беру ресурстарын әзірлеуде алдыңғы қатарлы мультимедиалық технологиялар қолданылады. Цифрлық білім беру ресурстарын әзірлеу платформаралық құру технологияларын қамтиды. Қорыта келе, бүгінгі білім парадигмасына сәйкес оқытудың басты мақсаты өздігінен білім алып, дами алатын жеке тұлға қалыптастыру. Болғандықтан шетел тілін оқытуды ақпараттық білімдік ортада жоғарғы деңгейде ұйымдастыру арқылы тіл үйренушілердің шетел тілінен қатысымдық дағдыларын өздігінен жетілдіріп отыруды өмірлік дағды айналдыруларына ықпал жасау көзделеді. Жаһандану заманындағы болашақ маманның біліктілігіне қойылатын талап, яғни шет тілдік білім беруде мәдениет аралық қатысым құзыреттілігін және тұлғаның жан-жақты қасиеттерін қалыптастырып дамытуда ақпараттық коммуникациялық технологиялардың орны ерекше. Ақпараттық коммуникациялық технологияның келешек ұрпақтың жан-жақты білім алуына, іскер әрі талантты, шығармашылығы мол, еркін дамуына жол ашатын педагогикалық, психологиялық жағдай жасау үшін де тигізер пайдасы аса мол. Білім беру үрдісін ақпараттандыру, жаңа ақпараттық технологияларды пайдалану арқылы дамыта оқыту, дара тұлғаны бағыттап оқыту мақсаттарын жүзеге асыра отырып, оқу-тәрбие үрдісінің барлық деңгейлерінің тиімділігі мен сапасын жоғарылатуды көздейді. Заманымызға сай қазіргі қоғамды ақпараттандыру педагогтардың біліктілігін ақпараттық коммуникациялық технологияны қолдану саласы бойынша көтеру негізгі міндеттердің біріне айналды.